Тас үстіне салынған үй. Әттең ол біздерді таслап кетпекте. Менің уақыт сағатым келді. Саған, Сахара, үлкен балам сыпатында. Жүзімзарлыққа ғамқорлық қылуыңды тапсыраман. Бірақ ядыңда болсын, оның жартысы Фомаға тиесілі. Біргелікте іслеңлер. Яқшы, әкежан. Сені түсініп тұрман, Фома. Түсініп тұрман. Біз еле көрсеміз. Шу жануар. Тоқта. Жүзімлер жинау үшін еле піскен жоқ. Бұл жерде не болып атыр? Кешірерсіз, мырза. Ажағаң жүзімлерді үзуді бұйырды. Бірақ мейуесі еле піскен жоқ қо. Мырза Сахара, бұларды алдыңғы терілгелер менен араластыруды бұйырды. Оның айтуынша бұны ешкім байқамайды екен. Солай етіп ақшаны көбейтіп алса болады екен. Көріп тұрыппан, сен менің ережелеріне хабар тапқансың, солай ма? Мен саған жүзімзарларды жоқ қылуға жол қоймаймын. Еле оны жоқ қылуымызға қанша бар? Әкем біздерге бірге іслең деп уасият қылған. Сондай-ақ һәммесіне жауапкер қылып, ол мені тайынлаған. Сен бұны менсіз шеше алмайсың, һәммесіне көнуіңе тура келеді. Яқшы, онда жүзімзарлықты бөлеміз. Не деді? Мен өз үлесімді алмақшыман. Сен өз үлесіңді не қылсаң қыла бер. Бұған қол қой. Мен еш нәрсеге қол қоймаймын. Қол қой. Жүзімзарлар мені Израилдағы ең бай адамға айландырады. Бұны бөлгеннен гөрі өлгенім жақсы. Мен өз үлесімді аламан. Ал мен болсам, ондай деп ойламаймын. Пұлдың иісі шығуы менен өз хақымды бер деп жүгіріп келесең. Кешіресіз, Юсіп енді бұл жерде жоқ. Сіз қалай білесіз? Әрбір бұл жерге келген адам Юсіпті сұрайды. Мен де заң адамымын. Мен де сол қағидаларды үйренгенмін. Сол тілде сөйлеймін. Бірақ ешкім мені сұрамайды. Айта алмайсыз ба? Оны қалай тапсам болады? Мен не демекшімен білесең бе? Мен қартайғаман, ешкімге керек емеспін. Бәлкім сіз оның қайерге кеткенін айтарсыз? Кеткен шығар, бәлкім келген шығар. Кетті ана Иса менен. Иса? Қандай да бір пайғамбар ма, әулие ме, менің хабарым жоқ. Тек білгенім ол жұмысын таслап кетті. Мен әр күні жұмысқа келемін. Адамлар тек қана оны сұрайды. Айта алмайсыз ба? Юсіпті қай жерден тауса болады? Исаны қыдыр. Сонда сен Юсіпті де табасаң. Естуіме қарағанда ол батыс тәрептегі қандай да бір тауларда екен. Рахмет. Нан байшы бол деп анам айтып еді-ау. Нанды адамлар әр күні жейді. Ал низам адамына болса, жылына бір мәртебе келеді. Сіз хақ екенсіз, анажан. Қаншалары хақ екенсіз. Құдай гуа, Тома, мен әкеңнің алдында қарыздармын. Өтініп сұраймын, Юсіп, тек сен ғана менің үлесімді қайтарып алып бер аласың. Менен басқа жақсы құқық қорғаушылар көп. Әкем сені жүзі жақсы деп айтар еді. Мен жұмысымды таслағанмын. Қайт, Юсіп, өтініп сұранамын. Сахара жүзімзарлықты жоқ қылады. Ол әкемнің абыройын төгеді. Сені түсініп тұрман, Тома. Мен бірақ ең керегін таңладым. Әне ол театр. Жүр, Исаның сөзлерін тыңлайсың. Бәлкім сонда сұрауларыңа жауап табарсың.
Рухи жарлы болғанлар бақытлы, себебі аспан патшалығы олардікі. Қайғырып жүргенлер бақытлы, себебі олар жұбаныш табады. Кішпейілілер бақытлы, олар жер жүзіне иелік етеді. Хақлыққа мүтәж болғанлар бақытлы, себебі Құдай оларды толық қанатландырады. Мейірім шәпәтлілер бақытлы, олар мейірім шәпәт алады. Пәк кеуілілер бақытлы, олар Құдайды көреді. Жарастырушылар бақытлы, себебі олар Құдайдың балалары деп аталады. Адам өлтірме деп бұрынғыларға айтылғанды естігенсіз. Ал менің сіздерге айтатұғыным, кім туысқанына бекарға ғазепленсе, ол үкім етілуге тиіслі. Сіздер көзге көз, тіске тіс дегенді естігенсіз. Ал менің сіздерге айтатұғыным, жаман адамменен қарсыласпаңлар. Біреу бетіңнің оң жағына ұрса, оған бетіңнің сол жағында тұт. Және сіздер жаныңдағы адамды сүй, дұшпаныңды жек көр дегенді естігенсіз. Ал менің сіздерге айтатұғыным, дұшпанларыңызды сүйіңлер, сіздерді нәлетлегенлер үшін дуа етіңлер. Сіздерге азар бергенлер үшін сораныңлар. Сіздер бұл сөздерді тек тыңлаушы емес, ал орынлаушысы болыңлар. Кім менің сөздерімді естіп, оны орынласа, мен оны өз үйін тас үстіне құрған парасатлы адамға ұқсатаман. Не қылып атырсызлар өзі? Үйімнің тикарын тастан салмақшыман. Осы жерге, я? Тастың үстіне ме? Ақыры бұған бір өмірің кетеді ғо. Мүмкін, бірақ көз алдыңа келтіріп көр, қандай беккем үй болады. Ойлап көр, бұған қанша уақытың кетеді? Бір әмеллерміз. Өзің білесең, мен болса ана жерге құраман. Ақыр ол жер құмлық қо, үй құрып болмайды, қауіплі. Тіпірдім, әммесі жақсы болады, минетім 2 есеге азаяды. Әне, жауын мәусіміне де таяр болды. Балалар, үтібар бермеңлер, біздер туыры қылып атырмыз. Қауітерленбеңлер, дария жартасты ағызып кете алмайды. Бас қыл мыңғырлыңды, бір тамшы да өткен жоқ.
Мені тамның басы қауетерлендіріп атырған жоқ. Арқанды ұсла. Сенің жәрдеміңе мұқтаж емеспен. Болыңлар, балалар, мені қатты ұслаңлар. Сен қайыққа, біз оны құтқарамыз. Қайт. Iltimos, оны құтқарың. Кім менің сөзімді тыңлап, оны орынламаса, ол өз үйіншіге құм үстіне құрған ақылсыз адамға ұқсайды. Үй болса құлап, жер менен жексен болыпты. Көрдің бе? Оның сөзлері құдіретлі күшке ие. Сүйіспеншілік, сабыр тақат, кешірім. Кім өз өмірін осыған тикарланып құрса, әмме жақсы болады. Ұрынып көруге болады екен. Жақсы көретіғын жүзімзарлықта іслеу қандай жағымлы. Мә, ұсла. Меніңше 3 шекел жетпейді. Бақасын көтеруімізге тура келеді. Яқшы, жүзімнің сыпаты жоғары дәрежелі деп үміт етемен. Біз ең жақсы жүзімдерді сатамыз, екіленбесеңіз де болады. Айтпап па едім, ана аңқауды 1-2 теңгеге алдап едім, сол уақытындағы үкім пайда болып қалды. Сол күні Сахара, менің қатты ашуым келіп кетті. Мен кешірім сұрайман. Мен тек қана айтпақшы едім. Біздер екеуміз әкеміздей қожалығымызды басқаруымыз керек. Және сол гап, жоқ бол көзімнен. Біз ақыры туысқанбыз ғой, Сахара. Мен сенемін, біздер келісе аламыз. Келісе тұғын еш нәрсе жоқ. Жүзімзарға мен жауапкермен. Сен болса, менің айтқанымдай қыласаң. Мен ақмақ екенмен, сені өзгерте аламан деп ойлап едім. Ауа, сен бір өмірден тегедің. Менің айтқанымды қылмайды екенсең, бұл жерге аяғыңды баспа. Дұшпанларыңызды сүйіңлер дейді. Қандай мәнісіз. Иса ешқашан дұшпанларыңызда осындай қылады демеген. Мен тек өзімнің үлесімді қайтарып алмақшыман. Маған жәрдем бересің бе, яқпа? Исаның алдына кел. Мен әрекет қылып көрдім. Мені өлтіріп қояйын деп еді. Оның менен сөйлесіп көр. Тәшвиштеріңді оған айт. Ол оны айыплауға келген діншілерден 1000 есе ақыллы. Тек қана ол жауап табады. Сен мирасыңды алмақшымсың, сондай ма? Әммесі сыймай атыр. Бұндай тәшвишлер мені жүдә қуандырады. Жүзімлердің көпілігі соншелі, әтте сақлағышқа да сыймай атыр. Әкеңіз әрдайым бір бөлегін камбағаларға беретұғын еді. Бірдім сол кедейлерге. Сол қос жақпасыларға бергенімше, ярым бақасын сатқаным жақсы. Тоқта. Ярым бақасını сату, басқа жүзімзарлардың анық бұндай имканы жоқ. Мен олардың асқал-дасқалары менен сатып аламын. Сонда әмме менен сатып алады. Бақалар болса оннан да жоғары болады.
Неге тұрып қалдыңыз? Барыңлар, әммеге айтыңлар. Жүзімлер ярым бақасына. Әй, жұмыс басқарушы, барып жұмысшыларға айт, ертең шатырларын құрсын. Шатырларын? Ава, онан кейін біздерге көбірек орын керек. Олардың ұлашықларын бұзып таслаң. Бірақ Сахара, қыс келсе, олардың елі уақыты көп, баспананың да іләжін табады. Сіз бай адамсыз, сізге қанша пұл керек? Және азғантай достым, және азғантай. Қане бола ғой? Меніңше жүзімді әрдайым Гедеонның балаларынан сатып алар едіңіз. Бір уақытлары сондай еді. Бірақ Гедеон өлгеннен соң әммесі вайран болды. Бұл Сахара дегенлері ақымақ екен. Ол жүзімзарларды сатып ала баслады. Біздерді жұмыстан айырмақшы. Әке, бұл жерден еш нәрсе сатып алмаң. Сахара жүзімлерді ярым бақасына сатып атыр. Ярым бағасына? Басқалар естпей тұрып тезірек баруымыз керек. Тоқтаң, қалайынша еле түсінбей атырсыз? Тоқтаң. Артық күшім жетпейді, қаридарларға ертең келдерміз. Адамлар түніменен істеуге тура келеді. Кімге жақпаса, бұл жерден жоқ болсын де. Егер сізлер мен ақында гуалық беру үшін шақырылған болсаңыз, не айтаман деп қайғырмаңлар. Мұқаддес рух өзі үйретеді. Ұстаз, өтінемін, ажаған менен сөйлес, оны үлесімді беруге көндір. Мен кім болыппан, сізлердің үлесіңізді шешетұғындай. Мен... Абайлаңлар, дүнияқорлықтан сақ болыңлар, өйткені адамның өмірі оның мал-мүлкінің көплігіне байланыслы емес. Бір бай адамның егіслік жері мол зүрәт беріпті. Ол өз-өзіне, не істесем екен, өнімлерімді жинап қоятығын жерім жоқ деп пікір жүргізіпті. Соңынан бұлай іслеймен, қаллиханаларымды бұзып, оларды үлкейтіп саламан, һәм сол жерге барлық әлем менен мал-мүлкімді жинап қояман. Соңынан өз жаныма бұлай деймен: жаным, көп жылға жететұғын мол дүнияң бар, енді демал, ішіп жеп кеуліңді қошыла. Бірақ Құдай оған: ей ақмақ, бүгін түнде сенің жаның алынады. Сонда сенің жинап тергенлерің кімге қалады депті. Өзі үшін байлық жинап, Құдай алдында сықмар болған адамның ахуалы осындай болады. Ол бұл тымсалды не мәністе айтты? Бұны қалай түсінуге болады? Меніңше ол әммесін туры түсіндірді. Алла, түсініп атырман. Ол Құдайдың байлықларына қарағанда жердегі байлықларды артық көрді. Бірақ ол неге маған бұларды айтты? Тек қана үлесімді қайтарып алмақшы болғаным үшін ба? Бұның несі жаман? Ол нәпсіне тиюді айтты. Бірақ бұл ашкөзлік емес қой, бұл хақиқат. Менің үлесімді ұрлады, мен өз үлесімді қайтарып алмағанымша қоймайман. Бұл үшін өмірімді беруге таярман. Сол тымсалдағы байға ұқсап, мен сол тымсалдағы байдайман. Менің өмірім уақытыншалық рахат беретұғын нәрселерге ұмтылуға текарланған екен. Ол құм үстінде құрылған үйге ұқсайды. Ауа, осы уақытқа шекем қандай ақмақ болғанман. Сіз осындай болатұғынын білдіңіз бе? Қалай? Менің менен де тап сондай болған.
Кешірерсең ағайным, сенің жүзімлеріңді де сатып алуға тура келеді. Менің шаңарағым 200 жыл осы жерде жұмыс істеген. Қауетерленбе, сенің жүзімлерің де сенімді қолда. Әкең бұны білгенде еді. Менің әкем алып сатуда еш нәрсені білмес еді. Бірақ ол сауап істерді жақсы білер еді. Іс басқарушы сенің келгеніңді айтты. Менің қайтқанымның себебі Сенің не үшін келгеніңді жақсы біліп тұрпан. Біздердің мүлкіміз Израилда ең үлкенлерінің бірі. Егер мені бөліседі деп ойласаң, қателесесің. енді маған бұлардың керегі жоқ, Сахара. Мен қошласуға келдім. Қошласуға? Ауа, жақсы қал. Мен сіздерді жақсы білемен. Меніңше, байлықларыңды осылай тастап кетуіңе сенет деп ойлайсың ба? Білемен, сенбейсің. Жақсы қал, Сахара. Енді әммесі менікі. Тома деген ақмақты өмірімде ұшыратпағанмын. Іс басқарушы және шарап келтір. Енді өмірімнің ақырына шекем жұмыс істемесем де болады. Жеп, ішеп жатаман. Іс басқарушы. Қожайын Сахара. Қожайын Сахара. Өздеріңізге жер бетінде байлық жинамаңлар. Бұл жерде оны күйе де жейді, тат та басады, ұрылар да бұзып кіріп ұрлайды. Ал өздеріңізге аспанда байлық жинаңлар. Сол жерде оны күйе де жемейді, тат та баспайды, ұрылар да бұзып кіріп ұрламайды. Өйткені байлықларыңыз қай жерде болса, кеуілеріңіз де сол жерде болады. Көзлерім соқыр болғанлықтан мен хақиқат нұрын көрмес едім. Менменлігім менің сыйлығым еді. Сол уақытта мен ұстаздың маған құшақ ашқан халында көрдім. Тастың үстіне құрылғанда қаншалық күшлідір менің сенімім. Бір уақытлары мен үйден ұзақларда мақсатсыз қаңғырып жүрер едім. Бақтымды ізлеп жалғызлықта кезер едім. Сонда мен ұстаздың хақиқат хақында сыбырлысын естім. Қаншалық күшлідір менің сенімім тас үстіне құрылғанда. Тикары хақиқаттан құрылған, һәм сүйіспеншілікке толы ажайып үй құраман. Ол дауыллардан алыста, топанлардан алыста, ашу ғазептен алыста.
Байлыққа мирасқор болу үшін шах ямаса шахзада болу шарт емес. Ол осы жерде, міне осы байлық, шексіз һәм есапсыз шадлық. Қаншалық күшлідір менің сенімім, тикары хақиқат тас үстіне құрылғанда.